Банксыз ешқандай бизнес дамымайды осылай деген шымкент тәкімнің орынбасары мақсұт исақов центр кредит банкінің жаңа бөлімшесі тұрғындарға қол болатынына сенімді әрі бұл мекеме азаматтарды жұмыспен қамтып отырғанын алға тартты Сонда яғы әкім орынбасары жаңа орталықтың алғашқы клиенті болып айрын картасын аштырды иә мына карт деген карта туралы мен өте көп естіген. центр сол карта бар Сон, қол как бүгін сәттісіп, соны осы банктің ашылғанын пайдаланып қонақ болып келгеннен кейін соны рәсімдей салайын деген ғой он жеті грамм металдан тұратын бұл карта төрт пайызға дейін кешбек береді екен әрі банк басшыларының айтуынша әлемнің мың екі жүзден астам аэропортында вип арқылы тегін өтуге мүмкіндік бар Да. Да. центр кредит банкі 1988 жылдан бері халық игілігі үшін жұмыс істеп келеді қашанда жеке және заңды тұлғаларға қызмет көрсетуге дайынбыз деген олар барша қала тұрғындарын жаңа бөлімшеге келіп сапалы түрде банк қызметін алуға шақырды сөздерінше филиал ішінде келушілерге арнайы жағдай жасалған әрі карталардың да тиімділігі орасан дейді жастан ә, зейнетке дейін барлық карточканың түрі бар алты жастан он алты жасқа дейін жас жуниор одан карт, кейін карта карта бизнесмендерге біздің бизнес карт бар iron card путушественник болатын азаматшаларға тревел картамыз бар және де біз тұрғындарға өте жақсы сыйлайтынымыз бұл ипотекалық займдар шешім банктың шешімі қырық минуттың ішінде қабылданады ешқандай артық документ документ керегі жоқ тек қана жеке куәлігі болса болды айта кетейік центр кредит банкі дүйсенбі мен жұма аралығында таңғы сағат 900 нөл 18.00 дейін ал сенбі күні 900 нөл 16.00 дейін жұмыс дейді. мүлдір Ибадулаева, давран Абдеев, абзал тұрабеков отырар жаңалықтар қызметі